Кезек күнгейде. Әріптесім Нұрбек бай болсын, өңірдегі көп ұлтты отбасылардың бірі Темировтер әулетін мерекемен құттықтап қайтты. Сюжетін көрейік. Шымкенттегі интернационал көшесінде тұратын Темировтер отбасы үшін мереке жексенбіден басталды. Үйесі Гүзел Темирова әулеттегі абызаналар дастархан басына жинауды ұйғарыпты. Қазақтың ортасында өскендіктен бе, ет асу жанымызға жақын дейді отанасы. Бұл отбасының бірнеше ұлтпен құда болғандығын біреу білсе, біреу білмес. Өзімнің келіндерім өзбектен де бар, қазақтан да бар, даса орыстан да бар. Бірақ ешқайсы оларды өзбек, қазақ не ұйғыр деп бөлінбейді, себебі біздің келіндердің бәрі де өзіміздің қыздар да қазаққа шыққан, өзбекке де шыққан қыздарымыз көп. Олар бәрі тағамдарды да бірдей істейді. 1962 жылы Қытайдан қазақ жеріне қоныс аударған ұйғыр ұлтының өкілдері күнгейге 1975 жылы көшіп келді. Содан бері қазақ халқының шексіз шарапатына бөленіп келеміз. Айтарымыз тек мың алғыс дейді Зайтүн әже. Айтпақшы, Темировтер ұйғыр ұлтынан болса да отбасында қазақша сөйлеседі. Қазақ ұлтына разымыз. Ешқашан қазақ ұлты білем біз шетке жағамыз жоқ. Мен өзім бұрыннан қазақ ішінде өскен үшін ол тілден ем қысылғамын жоқ. Үйімізде де ұйғыр тілін сөйлемейміз, наоборот қазақ сөйлейміз. Гүзел Момынжанқызының негізгі мамандығы заңгер, ал отбасында 4 қызына мейірбан ана, аяулы жар һәм шебер аспаз. Қоғамдық жұмыста да белсенді. Ұйғыр этномәдени бірлестігінің төрайымы. Жаста болса, көрген білгенін үйретуден шаршаған емес. Бірлік пен ынтымақ мерекесін тойлауға жиналғандар алаңда мың домбырашының құлақ құрышын қандырған күйінен әсер алды. Алтын адам бейнесіндегі салт аттылар шеру өтіп, ұлт пен ұлыс жарыса әнге салды. Қоғамдық саяси тұрақтылықты сақтауға үлес қосқан этномәдени бірлестіктер облыс әкімінен бауырмал сыйлығын алды. Қазақ халқында байлық байлық емес, бірлік байлық деген дана сөз бар. Бүгінде еліміз бірлігі бекем, тірлігі келісті, қашанда ауыз біршілігі жарасқан елге айналды. Ал бақ қайда барасың, ынтымаққа барам демекші. Түрлі ұлт пен ұлыстың бүгінгі тіршілігі, яғни ауыз біршілігі таңдай қақтырардай болғандығы ләзім. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсатов, Нұрмахан Бекмұратов, қорытынды жаңалықтар, оңтүстік Қазақстан облысынан.